Аңшылығы жасыл желек қорына ауыр тиіп тұр. Павлодарда саябақтар мен скерлерге көрік берген ағаштар қурап жатыр. Биолог сарапшылар бұған бірнеше фактор әсер еткен айтады. Тілшіміз Қарлығаш Қасиетова тарқатады. Бұл саябаққа ағаштар осыдан 20-30 жыл бұрын егілді. Қазір бәйтеректер суарылмайды. Олардың күтіміне қатысты ешқандай жұмыс жүргізілмейді. Ылғал тапшы. Қураған ағаштардың басым бөлігі цитоспорозға шалдыққан. К сожалению, у нас будет. Өкінішке қарай, бұл қайың ағаштарының көп бөлігі қорап кетті, құрғақшылыққа төтеп бере алмады. Ағаштардың иммунитеті төмендеген көріп тұрмыз. Егер жазда ылғал тапшылығы сезіліп, күзде жаңбыр көп жауса, өсімдіктердің көбі саңырау құлақ ауруы цитоспорозға ұшырайды. Сондықтан күз басталмай тұрып, кесел жұқтырған ағаштардан құтылуымыз керек. Павлодарда өстектес 40-қа жуық шағын сквер бар. Ондағы өсіп тұрған ағаштардың кем дегенде 30% қурап кеткен немесе ауруға шалдыққан. Мамандар осы ауру ағаштарды дер кезінде жоймаса, қалған жасыл желекті сақтап қалу қиынға түсетінін айтады. Қазір Павлодарда жасыл желек қоры түгенделіп жатыр. Бұл жұмыстар мен құрамына арнайы мамандар, өсімдік танушылар кірген ғылыми топ айналысады. Олар техникалық бақылау жүргізіп, жұқпалы аурулардың ошағын анықтайды. У нас есть общая картина, общее представление. Біз жалпы көрініске қанықпыз, жекелеген түйткілдер де бар. Қаладағы өсімдік қорының патологиялық картасы құрылды. Түкендеу аяқталғаннан кейін барлық ошағын қалалық тұрғын үй және коммуналдық шаруашылығы бөліміне тапсырамыз. Биологтар алдағы уақытта қураған ағаштардың саны арта түсетті болжайды. Ал қала әкімдігі ағаш кесумен айналысатын мердігермен 3 жылдық келісім шартқа отырған. Біз әрбір саябаққа қасты қортынды жасаймыз. Бұл іспен тәжірибелі мамандар айналысады. Көшелердің бойында өсіп тұрған барлық ағаш қамтылады. Алдымен Астана, Лермонтов, Назарбаев көшелеріндегі қураған ағаштарды ретке келтіреміз. Жұмыс мамандардың зерттеу нәтижелеріне сәйкес жүргізіледі. Павлодардың бас жоспарына сай облыс орталығында жаңадан 2 саябақ ашылған. Көктемгі және күзгі ағаш отырғызу науқаны қарқынды түрде жүргізіліп келеді. Ал скверлер мен қала көшелеріндегі қураған ағаштардың орнына келешекте жаңа ағаш көшеттер отырғызылады. Қарлығаш Қасиетова, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.